Сәлем, достар! Бұл сенің тесті оңай тапсырып, жоғары бал алуың үшін тиімді әдістер ұсынатын ОБТ дайындалудың тың әдісі бағдарламасы. Естеріңде болса, бұған дейін қазақ тіліндегі фонетика, лексика салалары туралы айтқан болатынбыз. Ендігі кезек морфологияда. Ал бүгін сол морфологияның бір түрі сөз жасам жайлы әңгімелесеміз. Сөз түрлі бөлшектерден тұрады. Сөз бөлшектерінің өзіне тән белгілі бір мағынасы мен қызметі болады. Мысалы, жолдастыққа деген сөз мынадай төрт бөлшектен тұрады. Жолдастыққа. Бірінші жол бөлшегі. Салған із немесе сапар деген мағынаны білдірсе, оған дас қосымшасы қосылған жолдас сөзі, серік деген мағынаны беріп тұр. Бұл сөзге тық қосымшасы жалғанып, адамдар арасындағы қатынас мағынасын білдіретін сөз жасалған. Соңғы қа бөлшегі бұл сөзге жаңа мағына істеп тұрған жоқ. Басқа сөзбен байланыстыру қызметін атқарып тұр. Сөйтіп сөздің тұлғасы деген ұғымға түбір және қосымша деп аталатын бөліктер кіреді. Сөз жалғыз бір түбірден де, мысалы үй, бала, әке, тағы басқалар. Қосымшалы түбірден де, мысалы маңдайша, өнерпаз, білім. Екі түбірден де, мысалы некен саяқ, жақсы жаман, аққу, марқа көл, тағы басқа сөздерден құралады. Сөздің мағыналы бөлшегін түбір дейміз, мысалы жолдастық, сауыншылар сөздерінің дүбірлері жол, сау. Бұлар қосымшасыз тұрыпта белгілі бір мағынаны білдіреді. Жол, сапар, сау, сүт алу. Ал осы түбірлерге жалғанған дас, тық, ын, ші бөлшектері қосымша деп аталады. Сол қосымшаның өзі екіге бөлінеді. Жұрнақ және жалғау. Жұрнақ өзі жалғанған сөздің мағынасын өзгертеді. Ол сөзді басқа сөзбен байланыстырмайды. Жұрнақ та екіге бөлінеді. Сөз тудырушы және сөз түрлендіруші жұрнақтар. Түбірдің негізгі мағынасын өзгертіп, оған жаңа мағына беретін жұрнақты сөз тудырушы жұрнақ дейміз. Мысалы, жолдастық, сауыншы сөздеріндегі дас, тық, ын, шы жұрнақтары жаңа сөз тудырып тұр. Жол деген із немесе сапар мағынасын білдіреді. Оған дас қосымшасы қосылса, жолдас, серік мәніндегі адам. Оған тық қосылса, адамдар арасында болатын қатынас жолдастық болып шығады. Сөйтіп осындай жұрнақтар арқылы жасалған сөздер туынды түбір немесе туынды сөз деп аталады. Сөйтіп жол деген сөз негізгі түбірде, жолдас, жолдастық туынды түбірлер болады. Сөздер құрамы жағынан дара және күрделі болып бөлінеді. Бір ғана түбірден тұратын негізгі және туынды түбір сөз дара сөз деп аталады. Мысалы, әке, жолдас, ауыл. Екі немесе одан да көп түбірден құралған сөзді күрделі сөз дейміз. Мысалы, әке шеше, жора жолдас, ауыл аймақ. Күрделі сөздердің өзі жасалу жолына қарай төрт түрлі болады. Олар біріккен сөздер, осы сөздер, қысқарған сөздер, тіркесті сөздер. Енді осылардың әрқайсына жеке-жеке тоқталайық. Біріккен сөздер деп екі не одан да көп түбірдің бірігіп тұтас бір ұғымды білдіретін күрделі сөздерді айтамыз. Біріккен сөздер әр қашан бірге жазылады. Мәселен, белбеу, баспа сөз, ашудас, өнеркәсіп. Олардың әр бір тұлғасы дыбыстық өзгеріске түскен қалыпта жазылады. Мысалы, ашудас, ашу тас емес. Ендігәрі ендігіден әрі емес. Сөйтіп, солай етіп емес. Бек әлі, бек әлі емес. Біріккен сөздер еш, бір, әр, кей, әлде деген есімдіктермен бірігіп жазылады. Еш кім, еш бір, еш қандай, бір неше, бір талай, әр қашан, әр дайым, әлде кім, әлде қалай. Ал сөздердің қосарланып немесе қайталанып айтылуынан жасалған сөздерді осы сөз дейміз. Мысалы, жан, жануар, ата, ана. Бір түбірдің екі рет қайталануынан жасалған қос сөздер қайталама қос сөздер деп аталады. Мәселен, тау-тау астық. Көре-көре көсем болады. Сөйлей-сөйлей шешен болар. Ал екі түбірден қосарланып жасалған қос сөзді қосарлама қос сөз дейміз. Мысалы, аяқ табақ, құрт құмырсқа,
құрбы құрдас, әке шеше. Кейбір күрделі атаулар мемлекет, мекеме, ұйым аттары бірнеше сөздің тіркесінен құралып, кейде қысқартылып та қолданыла береді. Мысалы, Біріккен ұлттар ұйымы БОО болып, Алматы мемлекеттік университеті АМУ болып қысқарып та жұмсалады. Осындай күрделі атаулардың белгілі тәсілдермен қысқартылып алынуын қысқарған сөздер дейміз. Екі, я одан да көп сөздер тіркесіп келіп, бір ұғымды білдіретін күрделі сөздер тіркесті сөздер деп аталады. Олар мағынасы жағынан біріккен сөздер сияқты бір ұғымның атауы болып келеді, бірақ бір-бірінен бөлек жазылады. Мысалы, боз торғай, сөз таптары, қара торы, 300 тағы басқалар. Ендігі кезек әдеттегідей тест сұрақтарында. ұбытыда бұл сұрақтар міндетті түрде кездеседі. Сонымен кеттік. Бірінші сұрақ. Түбір сөзді тап. Жауаптың нұсқалары. А. Ақтау. Б. Дидар. С. Орманшы. Д. Қосымша. Е. Бөлгіш. Дұрыс жауап. Б. Дидар. Ары қарай кеттік. Түбірдің ережесін анықта. Жауаптың нұсқалары. А. Сөздің бастапқы мағыналы бөлшегі. Б. Негізгі ойды білдіретін бөлшек. С. Жаңа мағына тудырушы бөлшек. Д. Қосымша жалғанған бөлшек. Е. Қосымша қосуға болмайтын бөлшек. Дұрыс жауап А. Сөздің бастапқы мағыналы бөлшегі. Үшінші тапсырма. Дыбыстық өзгеріске ұшырап қосарланған сөзді анықтаңыз. Жауаптың нұсқалары. А. Жүзбе жүз. Б. Малды малсыз. С. Жалт жылт. Д. Әп әдемі. Е. Қараптан қарап. Дұрыс жауап С. Жалт жылт. Төртінші тапсырма. Анатомиялық атауларға қатысты біріккен сөздерді көрсетіңіз. Жауаптың нұсқалары. А. Орынбасар. Ешқашан бүгін. Б. Сөз жұмбақ. Ала көл. Ақ сүйек. С. Мойын омыртқа. Сегіз көз. Тас қарын. Д. Алты бақан. Ас қазан. Қаптесер. Е. Тоқшек. Кейбіреу. Қысты күні. Дұрыс айтасың. Дұрыс жауап С. Мойын омыртқа. Сегіз көз. Тас қарын. Бесінші сұрақ. Қос сөзді көрсет. Жауаптың нұсқалары. А. Белбуу. Б. Бейне жазба. С. Бәйге ат. Д. Бәле ғұмар. Е. Бәле жала. Дұрыс жауап Е. Бәле жала. Келесі. Қысқартуға болатын қатарды анықта. Жауаптың нұсқалары. Ат спорт федерациясы. Б. Жазушылар одағы. С. Жаңа экономикалық аймақ. Д. Тәуелсіз Қазақстан. Е. Бұқаралық ақпарат құралдары. Дұрыс жауап Е. Бұқаралық ақпарат құралдары. Бақ. Келесі. Сын есімінен жасалған қос сөзді анықта. Жауаптың нұсқалары. А. Соңғы кезде ағамыз елдің гу-гуіне құлақ түретінді шығарды. Б. Топ-томпақ болған бала бейнесі өз алдымнан кетер емес. С. Сөзінің соңы мүңгір-мүңгір бірдемеге ұласты. Д. Дәл қазір той думанның көркіне айналғандай. Е. Кемшілік атаулыны түп тамырмен жоятын кез жетті. Дұрыс жауап Б. Топ-томпақ болған бала бейнесі көз алдымнан кетер емес. ұбытыға дайындықты өзінің ең нашар білетін қиын тақырыбынан баста. Ал егер олай саған қиын болса, өзіңе қызықты әрі түсініктісінен бастағаның жөн. Сол кезде сен жұмыс істеу ритміне тез еніп кетуің мүмкін. Бұл психологтардың айтар кеңесі. Ал мемлекеттік емтиханда басынан өткеріп кеткен ағап келерін қандай кеңес берер екен? Құлақ түрелік. Үш әріптен құралған ұбыты сөзі барлық түлектер үшін қорқынышты естілетін сөз. Мен ешқандай курсқа бармай мұғалімдерін ақылынсақ өзім дайындалдым. Тестке арналған кітаптарды да сатып алдым. Түлектерге берер кеңесім, бірінші, бесінші пәнді дұрыс таңдау керек. Мен біресе географияны, біресе ағылшынды таңдауымды білмедім.
Қайсы көбірік ұнайтын білмедім. Ақыры ағылшын тілін таңдадым. Тестке арналған кітаптарды сатып алып, соның жауаптарын жаттаған дұрыс деп ойладым. Тест базасы өзгеріп тұрғанымен сол сұрақтар сол қалпында қалады. Мен берер кеңесім, ол мысалы бір Қазақстан тарихынан өзің тестті жасап, содан кейін кітаптағы тестке қарап жаттап алған дұрыс деп есептеймін. Қазақ тілінде кәдімдей оқып, басынан оқып білу керек, еткені әр түрлі сөз таптарын талдау деген сияқты сұрақтар келеді. Ал тест болатын күні ұйқыны жақсылап, қандырып алу жөн. Мен өз басым 116 балл жинап, алтын белгімді қорғадым. Ең бастысы оқушыларға тілейтінім тек қана өздеріне сену. Кез келген пәндегі тақырып түсінікті болу үшін ережесін жаттар кезде мысалын бірге келтірсең, есте жақсы сақталады. Бұл бүгінгі өткен тақырыпқа да байланысты. Сөз жасамға қатысты кесте мен сызбаны сондай ақ сен 3w.bilimtv.kz сайтынан таба аласың. Келесі хабарда көріскенше, сау болыңдар!